Қайырлы күн достар, сәлематсыздар ма? Біздің эфирға каналымызға қош келдіңіздер. Айтсаттар каналына қосылып жатқан көрермендерімізді күте тұрайық. Бүгін бізде прямой эфир, әдеттегідей әр апта сайын сенбі және жексенбі күндері эфир өткізіледі. Арнайы сіздер үшін. Уақыт болып қалды. Өзімді таныстырып бастайын. Менің есімім Тұрғанбаева Баян. Мен Цептр компаниясының менеджерімін. Менің тақырыбым, бүгін сіздерге алдарыңызда көріп тұрғанымыздай, біздің көзілдіріктер туралы. Бастайын. Біздің заманауи әлемде көздер үнемі ультракүлгін сәулеленуден және жоғары энергиялы көк жарықтан стресске ұшырайды. Біз сіздерге көру қабілетін қорғап қана қоймай, жарықты түрлендіретін, көзіңізге жайлы атмосфера жасайтын бірегей көзілдіріктерді ұсынамыз. Бүгінгі менің тақырыбым ойын ережелерін өзгертетін жарық. Сіз қоршаған жарықтың денсаулығыңызға әсері туралы ойландыңыз ба? Заманауи экрандар мен жарқын жарық көзімізге қауіп төндіреді. Яғни, мына үйдегі көк светтеріміз бар ғой, біздің лампочкадан берілетін энергосберегающий деп айтамыз ғой қазір. Вот солардың өзі, солардың жарығы көзімізге қауіп төндіреді екен. Біз сіздерге Цептр Hyperlight көзілдіріктерін ұсынамыз. Бұл көзілдірік тек күннен қорғайтын көзілдірік емес, бұл оптикадағы революция. Біздің технология зиянды жарықты ыңғайлы спектрға айналдырып, көздің шаршауын жеңілдетеді. Цептр Hyperlight'тың артықшылығы ең бірінші зиянды қабылдауды жақсартып және серотонинді арттырады. Екінші, жаңағы зиянды жарық түстерді бар ғой, қауіпсіз түстерге түрлендіреді екен. Үшінші, шешім қабылдауды жақсартады. Мидың жұмысын оңтайландырып, ұйқыны реттейді екен. Көруді анық әрі айқын етеді. Бесінші, ультракүлгін және жоғары энергетикалық көк жарықты жасыл спектріне айналдырады. Көк энергетикалық жарық деген мына әрбір үйіміздегі, әрбір кеңсеміздегі қазіргі көк диодовый біздің лампочкаларымыз екен. Және LED экрандардан шығатын көк жарықты көзге жайлы демалуға ықпал ететін жарыққа айналдырады. LED экран дегеніміз жаңағы әртүрлі біздің телевизордан, ноутбуктан және смартфонымыздың өзі LED экран болып танылады. Алтыншы, ультракүлгін және жоғары энергетикалық көк жарықты түрлендіру көздің табиғи сезімталдығын, көздің жаңағы жақсы оңтайлы сәйкестендіруін реттейді екен. Және биологиялық сағаттарға әсер етеді. Яғни циркадтық ырғақты реттейді. Қарап отырсаңыздар, мен сіздерге бірнеше көзілдіріктердің түрін әкеліп қойдым да, үлгі ретінде. Мына көзілдіріктердің, Цептр Hyperlight көзілдіріктерін мына жерде байқасаңыз, 3 түрлі линзада тұр. Мына линза менің көзімдегіндей внутренний, яғни кеңсенің ішінде, үйде, киюге арналған линза. Көрдіңіз ба? Яркий болып тұрады. Ал мына линза зеркальный, көріп тұрсыз ғой, яғни бұл сыртқа арналған, далада киіп жүру, тағып жүруге. Ал мына линза болсаңыз байқап тұрғаныңызда, бұл универсальный, яғни сыртқа да ішке де киюге арналған. Қараңызшы, мына көзілдірікті мен 2020 жылы алған. Қараңызшы, әлі сол күйінде тұр, әлі ештеңе болған жоқ. Уже міне 5 жылдан асты әлі тағып келе жатырмын. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл көзілдіріктердің ең бірінші сапасының жақсылығын білдіреді. Екінші, ешқандай көзіне сызылған ештемесі жоқ. Мен әлі осы күйінде тағып келе жатырмын да,
Үшіншіден, көзге өте керемет пайдалы. Өз әсерімнен айтып бөлісе аламын. Себебі мен қараңызшы 2020 жылдан бері тақып келе жатқан көзілдірігін көрдіңіз бе? Ешқандай ештеме болмаған. Дәл солай. Ал мына көзілдірік менің қызымдікі. Үйіміздегі көзілдіріктермен сізбен бөлісіп жатырмын да. Қараңыз. Ал бұл қазіргі новинкалардың бірі. Жалпы біздің кеңсемізде 20-25 түрлі көзілдіріктер бар. Әр офисқа барып, Қазақстанның әр қаласында осындай көзілдіріктердің түрі бар. Соған барып, сіз өзіңізге ұнатқанын тағып, таңдап, заказ берсеңіздер болады. Бұл сіздер үшін арнайы компания Philip Zepter'дің ұйымдастыруымен Zepter компаниясының сіздерге қолдауы сіздер үшін. Және тағы бір айта кететін, ең маңыздысы балаңыздың көру қабілетін қамқорлық жасау. Әрине бұл біздің басты мақсаттарымыздың бірі деп білеміз. Hyperlight Optics балаларға арналған көзілдіріктері, олар ең бірінші қорғаныш, жайлылық және стиль десек болады. Стиль это қазіргі таңда бірінші орында почти да. Балалардың ең бірінші сезімтал көздерін сенімді қорғауды қамтамасыз ететін зиянды сәулелерден 100% қорғайтын көзілдірік. Қараңызшы, маған ұнайтыны бұл детский очки дейміз ғой, балалардың. Қараңызшы, гибкилігін қараңызшы. Өте дым болмайды, качественный. Мына бала сындырып не істеп кетеді деп қорықпайсыз. Балаңызға бір-ақ рет алып бересіз, 3 жастан бастап та, бала өскен сайын ол 5-6 жасқа дейін бұны тағады. Балаңыздың үлкені болса үйіңіздің, ары қарай артындағылар тағып жүре береді. Мысалы қараңызшы, өте күшті. Және бұл детскийдің осындай 4 түрлі түстері бар. Таңдап ала аласыз. Қара, қызыл, жасыл и фиолетовый. Осындай түстерін таңдап, балаларыңызға ұнаған, жарасқаны өзіңіз алсаңыздар болады. Бұл көзілдіріктер ең жаңағы айтқандай дизайны несі, сосын маған ұнайтыны мынандай өте төзімді мықтылығында. Ешқандай сынат, бірдеме болады деп қорықпай ала берсеңіздер болады. Себебі балдар секіреді, жүгіреді, ойнайды, дұрыс па? Сондай кезде мына көзілдірік сынып қалады деп ешқандай уайымдамасаңыз болады. Және тағы бір айта кететін, менің мына жерімде көп байқап тұрған шығарсыз, линзалар тұр. Zepter компаниясында осындай линзалар да бар. Мына көзілдіріктерді мысалға кейбір бет пішіне жараспайды, маған ұнамайды, басқаша ерекше түрі керек, қайталанбайтын, тек қана өзімде болатын индивидуальності жақсы көретін адамдарға осындай линзалар сатылады. Линзалардың өзі де осындай 3 линзадан тұрады, яғни ішке киетін, далаға және универсальный. Мына менің қолымда тұрған, қараңыз міне, универсальный түрі. Көрдіңіз бе? Менің көзімдегіндей линзада осыны осылай естеуге болады. Қараңызшы, керемет осындай линзаларды заказ бере аласыздар. Бұл көзілдіріктерді айта берсек өте керемет пайдасы бар. Ең бірінші адамның көзінің жасаурағанын, көзінің катарактысы бар, давлениесі бар, бірнеше көз ақаулары бар адамдарға өте қажетті көзілдірік. Және после операция дейді ғой, қазіргі таңда соларға міндетті түрде қажет. Менің өз тарапынан айта кететін болсам, маған ұнайтыны, менің Құдайға шүкір көз жанарым 100%, зрением 100%, бірақ бұл очки адамның энергиясын сақтайды. Яғни сіз адамның көзі шаршамаса, миы шаршамайды, өзі шаршамайды. Менің түсінгенім, менің байқағаным. Себебі результат, мен таңертең осылай тағып кеткеннен кешке дейін осы очкимен жүрем, барлығы білет, және соның арқасында үнемі энергиям әйтеуір Құдайға шүкір жақсы болып өзіме, мен дополнительный оған бат ішіп өзімді не істемеймін. Очки, осы очки менің энергиямды сақтайды. Сіздерге де соны ұсынамын. Қазіргі таңда Ақтау қаласында бізде қар, айнала аппақ, және бүгін күн шығып тұр. Далаға шықсаңыз, ана қар мен күн көзіңізді аштырмайды. Мен мана шығып келгенде байқадым да. Сондықтан сондай кезде біздің көзілдіріктер сіздің көзіңізді қорғайды.
сіз 100% зрениеңізді сақтағыңыз келсе, осындай Сцептордың Hyperlight очкиларын алуыңызды ұсынамын. Ең бастысы, бұл көзілдіріктер бірнеше зерттеуден өткен бірнеше сертификаттары бар. Көрдіңіздер ме? Бұл очкилар болашақтың очкиі. Себебі бұның линзасында ең басты лечебный мына линзасында фуллерен S60 бар. Яғни бұл фуллерен S60 деген негізгі табиғатта болатын молекула. Оны ғалымдар былай қалай айтсам болады, оны ғалымдар қолдан жасап шығарған, және соны Нобелевская премия сол осы линзаларға берілген. Көрдіңіз ба? Бұның качественныйлығы сондықтан, бұның емдік қасиеті бар сондықтан. Сондықтан сіздерге осы көзілдіріктерді қазіргі таңдағы жақсы керемет акциямен алуды ұсынамын. Ал назарларыңызға рахмет. Менің бүгінгі айтарым осы. Тағы да мағлұматтар керек болса, информация керек болса, әр қаладағы әр Сцептор офистарға, менеджерлерге хабарлассаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.